Şapağat ortalığının şarapatın bükül ordabasılıklar körüp otur. Әлеуметтік орталық ашылғалы бері 10 мыңнан астам адамға қызмет көрсеткен. Көптің көзайымына айналған нысанның тынысымен арна тілшісі танысып қайтты. Ордабасы аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің Шапағат әлеуметтік қызмет көрсету орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі 2022 жылдың 22 шілдесінде ашылған. Содан бері зейнеткерлер мен мүгедектігі бар азаматтар орталыққа келіп керекті көмегін алған. Бұл жерге келушілерге барлық жағдай жасалған. Шапағатқа бізге келушілер күніне 35-37 адам келеді. Бірақ қазір уақытша тасымалдау тоқтап тұрды. Тасымалдау кезінде бұл графикке сәйкес аумақтардан келетін тұғын. Қарыспаннан қазір бір 5 апамыз бар, қазір бүгін 3-ші келді. Өздері азанда келіп кешке қайтады. Біз уақытпен есептеспейміз. Өйткені азан сағат 7-ден бастап, біз мен Абай көшесінен бір 5 апайымыз бар, ерте келіп өздері гимнастикасын жасап, йога қасып, салеван шақта қасып қайтады. Жақсы, ашылғанына бәрі рахмет, ырза. Қазір жылулық берілген, бізде теплый бол. Şayın beremiz, kulüp oynayıp, çak sözlerini aytıp, mümkün bize beysen bu cuma günü her vaktarga deyip, her gay sözü keziklerimin çeşitli verin ekip Kur'an noktamız. Şapağat ortalığının alanında ordabasılık kasıpkerler öz önümlerin köpçilik nazarına sundu. Bir yıl ordabas avdanında 90 adam memleketli grant algan. Barlık kasıpker memleketten algan karşısına alğaşı kasıpkerin bastağan. Solardın biri Hayratbek Mırzakhanov. Миксер алдық, қалып алып келдік. Өзбекстаннан Алматыдан қалыптарына келдік. Ижандегі нелер бар, вибра столы бар, анау пенаплекс кесетін резкасы бар, дробилкасы бар. Осының бәрін өзіміз қолданып істеп отырық. Негізі сол 1,380 мың соған жетті ғой. Қазір сол алғалы бері уже 3-ші тамды бітірдік. Мемлекеттік грант талай жанның кәсібін ашуға мүмкіндік берді. Бизнесін бастағандарды көріп, келер жыл осы жобаға қатысуға қызығушылық танытып жатқандардың да қарасы қалың. Ордабасы ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.